Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін қазақстан тарих пәнінен өтетін сабақтың тақырыбы қырғыз-қазақ АКСР-ның құрылуы. Дәптеріңізді ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып алыңыздар. Зерттеу сұрағы қазақ автономиялық кеңестік республикасының құрылуының тарихи маңызы неде? Сабақтың мақсаты қазақ зиялыларының қызметі мен қоғамдағы рөлін талдау, қырғыз-қазақ АКСР-ның құрылуының маңызын айқындау. Өткен сабақтан сіздер не білесіздер? Қазақстанда құрылған ұлттық автономиялардың маңыздылығын бағаладыңыздар. Оқушылар, мен алдымен білімін сайтын пайдаланып, қырғыз-қазақ АКСР-ның құрылуына байланысты бейне материалдар көретін боласыздар. Қырғыз-қазақ автономиялық кеңестік социалистік республикасының құрылуы қалай жүзеге асты? Қазақ революциялық комитетінің мақсаты мен міндеті қандай? Жер мәселесіне қатысты қандай пікірталастар болды? Қазақ халқының мүддесін қорғаған тұлғалар кімдер? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Қырғыз-қазақ автономиялық кеңестік социалистік республикасының құрылуы қалай жүзеге асты? Азамат соғысы большевиктерге шет аймақтардағы халықтардың ұлттық мүдделерімен санаспауға болмайтынын көрсетті. 1918 жылы Түркістан автономиялық кеңестік социалистік республикасы жарияланып, Жетісу мен Сырдария облыстары Түркістан АКСР-ның құрамына кірді. 1919 жылы Владимир Ильич Ленин Қырғыз-Қазақ өлкесін басқару жөніндегі революциялық комитет туралы декретке қол қойды. Декретте Қазревком өлкенің ең жоғары әскери азаматтық басқармасы ретінде құрылатын айтылды. 1920 жылы 9 наурызда өзін Қазақ елінің үкіметі деп атаған Алашорданы тарату туралы шешім қабылданды. Осылайша коммунистердің басшылығымен 1920 жылы 26 тамызда Қырғыз-Қазақ АКСР-ы құрылды. Орталық атқару комитетіне Сейтқали Меңдешев, Халық комиссарлар кеңесіне Виктор Радус Зинькович басшылық етті. Қазақ революциялық комитетінің мақсаты мен міндеті қандай? Қазревкомның мақсаты мен міндеті контрреволюция мен интервенцияға қарсы күресу, өлкеде мемлекеттік шаруашылық және мәдени құрылыстарға жағдай жасау. Қазақстанда кеңестердің құрылтай съезін әзірлеу болды. Революциялық комитеттің қарауына Астрахан губерниясының қазақтар тұратын өңірлері мен Орал, Торғай, Ақмола, Семей облыстары кірді. Қазревкомның басшысы болып ұлты поляк Станислав Пестковский тағайындалды. Ревком құрамында Лукашев, Әліби Жангелдин, Ахмет Байтұрсынұлы, Мұхамедияр Тұнғаншин, Сейтқали Меңдешев және Бақытжан Қаратаев болды. Қазревком мен оның жергілікті органдары қазақ даласында кеңестерді ұйымдастыру, адал пиғылды ұлттың зиялы өкілдерін кеңес құрылысына тарту, қазақ жерін біріктіру жұмыстарын жүргізді. Қазревкомның органы «Ұшқын» газеті жариялана бастады. Жер мәселесіне қатысты қандай пікірталастар болды? Қазақ даласын межелеуге мүдделі топтар өз пікірлерін жария ете бастады. Түркістаншылар «Түркі тілдес халықтар бір тұтас мемлекет құру керек» деп жазса, алашордашылар Қазақ елінің дербес автономия болуын алға тартты. Ал Астрахан өкілдері мен Сібір революциялық комитеті алашордашылар пікіріне қарсы шықты. Қазревком, Сібір Ревком және Түркістан орталық атқару комитеті өкілдерінің жиналысында Ақмола мен Семей облыстарын Қазақстанға беру мәселесі шешілді. Қазақ халқының мүддесін қорғаған тұлғалар кімдер? Түркістан автономиясы құрамында негізінен қазақ, қырғыз, өзбек тағы басқа ұлттар болды. Сондықтан Тұрар Рысқұлов, Алиев, Ибрагимов 5 облыстан тұратын Түркістанды түркі тектес халықтардың және өздерін келімсек санайтын өзге халықтардың отаны деп санау керек деген ұсыныс айтты. Әлімхан Ермеков болса, Астрахан, Орал, Торғай, Ақмола, Семей, Сырдария, Каспий маңы, Самарқан, Ферғана облысы мен губернияларын қамтитын 3.467.922 шаршы шақырым жерді Қазақ Республикасының құрамына беруді сұрады. Оқушылар бір бейне материалды көріп аяқтадық.
Талаптарды ескерген коммунистер қандай шешімге келді? Кеңес өкіметі Түркістан автономиясына қатысты көзқарасқа күмәнданып, қандай шараларды жүзеге асыруға кірісті? Бұл шаралардың нәтижесі қандай болды? Неліктен территориялық мәселенің шешілуі қазақ зиялылары үшін маңызды болды? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Талаптарды ескерген коммунистер қандай шешімге келді? Сібір революциялық комитетіне қазақтар тұратын жерді қайтаруды талап етті. Оңтүстік Қазақстан аймағы мен Жетісуды Түркістан автономиясына беруді ұйғарды. Бөкей ордасына тиесілі жерлерді Астрахан қарамағына қалдыратынын мәлімдеді. Кеңес үкіметі Түркістан автономиясына қатысты көзқарасқа күмәнданып, қандай шараларды жүзеге асыруға кірісті? 1924 жылы 12 маусымда РКПБ орталық комитеті Орта Азияны межелеп бөлу туралы шешім қабылдады. Ұлттық мүдде бойынша межелеуде Түркістан Кеңестік Республикасы, Қазақ АКСР, Бұхара және Хиуа Халықтық Кеңестік Республикалар аумағы қамтылды. Қазақстан құрамында Қарақалпақстан автономиялық республикасы, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстан республикалары құрылды. Сырдария және Жетісу облыстарының басым бөлігі Қазақстан территориясына қосылды. Бұл шаралардың нәтижесі қандай болды? 1920 жылы 26 тамызда Кеңес өкіметі РКФСР құрамында Қырғыз-Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республикасын құру туралы декрет шығарды. 1920 жылы 4 қазанда Орынбор қаласындағы съезде РКФСР құрамындағы Қырғыз-Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республикасының құрылғаны жарияланды. Орынбор Қазақ АКСР-ның тұңғыш астанасы болды. Неліктен территориялық мәселенің шешілуі қазақ зиялылары үшін маңызды болды? Ұлт зиялылары қазақ халқының шаруашылығы көшпелі өмірге негізделгендіктен жерсіз өмір сүре алмайтынын түсінді. Сол себепті кеңес өкіметінен ең алдымен жер мәселесінің әділетті шешілуін талап етті. Жер мәселесінің өз шешімін табуы қазақ ұлттық мемлекетінің жаңғыртылуына жол ашты. Осылайша территориялық мәселенің шешілуі қазіргі Қазақстан территориясының қалыптасуына әсер етті. Оқушылар, біз бейне материалды көріп аяқтадық. Ал енді қысқаша концептті оқыңыздар. Оқушылар, қысқаша конспектті оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Оқушылар, бірінші тапсырма, бес саусақ әдісі арқылы сұрақтарға жауап беру керексіздер. Кім, не, қашан, қайда, неліктен? Және оқушылар, жауап үлгілері бар. Оқушылар, бірінші тапсырманы орындап болсаңыздар, екінші тапсырманы орындайық. Екінші тапсырма – ақпараттың ақиқат немесе жалған екенін анықтау керексіздер. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.